Ортақ тауар белгісімен нарыққа тауар шығару арқылы тұтынушылардың сенімін арттырып қана қоймай, оның сапасын да жақсартуға болады. Бел Бренд Беларусь қауымдастығының өкілі Валентин Рачковский біздің арнаға берген сұхбатында осылай деп мәлімдеді. Одақ аясында 1-2 жылдың ішінде ортақ бренд қалыптастыру жоспарланған еді. Ал мұндай белгімен арқа шығатын тауар техникалық регламентке сай болуы тиіс. Сонымен қатар одаққа мүше елдердің нарығында еркін саудаланбақ. Осылайша кәсіпкерлер арасындағы бәсекелестікті арттырып, тауар сапасын жақсартуды көздейді. Нашему товаропроизводителю нужно больше ориентироваться не на то, что у него за спиной. Кәсіпкерлеріміз өнімдерін сапасын арттырып, тауарларын тұтынушыларға жақсы жағынан көрсетуге тырысуы керек. Егер әр кәсіпорнымыз бұйымдарының сапасын арттырса, бұл еуропалық және өзге тұтынушылар арасында бүкіл одағымыздың беделін көтеруге септігін тигізеді.